Жалпы дамыту жаттығулары. Бұл жаттығуларды мына видеороликке қарап, барлығымыз бірге жасайықшы. Кәнекей, балалар. Бірінші жаттығуымызды мойыннан бастаймыз. Аяқ бел деңгейінде, қолымыз белімізде, басымызды 5 рет оңға, 5 рет солға айналдырамыз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 5. Келесі жаққа. 1, 2, 3, 4, 5. Келесі жаттығуымыз қолға арналған. Қолымыз құлыпта. Құлыпты 5 рет оңға, 5 рет солға айналдырамыз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 5. Келесі жаққа. 1, 2, 3, 4, 5. Ал енді, балалар, қолдарымызды екі жаққа қаратай ашамыз. Асықпай, иыққа қаратай бүгіп ашамыз. Бейнебаянға қарап қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығу: қолдарымызды 5 рет алдыға, 5 рет артқа айналдырамыз. 1, 2, 3, 4, 5. Артқа қаратай. 1, 2, 3, 4, 5. Видеоға қарап жалғастырамыз. Денені 5 рет оңға, 5 рет солға еңкейтеміз. Оңға: 1, 2, 3, 4, 5. Солға қаратай: 1, 2, 3, 4, 5. Бір орында тұрып жүруді бастаймыз. Қолымыз белімізде, басымызды тік ұстап, алдыға қараймыз. 1, 2, 3, 4, 5. Және соңғы жаттығуымыз: бір орында тұрып, қос аяқпен секіреміз. Бейнебаянға қараймыз. 1, 2, 3, 4, 5.